Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlerge merhamet kılıp aytadı. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas ta'muruna bil ma'ruf ve tenhauna anil munkar ve tu'minuna billah. Sizler adamzat üçün çıkarılan ümmetin en yaxşı bab çıkarıldınız. Neminin yaxşılıqqa buyurumen, cemaatlıktan qaytarumen, Allah'a iman keltirumen. Qaraңызча, мома мусулман адамда осы сифат болу керек. Бұл барлығында болу. Бұл жалғыз ғана молданың немесе бір ана имам хатиптің жұмысы емес. Бұл бәлкім бақша мусулмандардың жұмысы, міндеті. Жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару, Аллаға иман келтіру. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабалары сондай еді. Өздері бір жақсылықты есті. Сол жақсылықты жеткізетін. Өздері бір жақсылықты істесе, соны істеуді талап қылатын. Қараңыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің сахабаларын сол дәрежеде қатты жақсы көрген. Тіптен сахабалар да о кісіні түпірігін жерге түсірмеген. Біз пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның осы амалына қарайтын болсақ, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям 10 жыл Меккенің өзінде жақсылыққа шақырды, жамандықтан қайтарды. Бірақ ешқандай абыройға ие болған жоқ. 10 жыл. Пайғамбар саллаллаһу жынды деді, тентек деді, орды, соқты, қорлады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Мединаға кетті. Мединаға кетіп, бірақ ең ақырында кетті. Бүтін сахабалардың бәрін шығарып тастағаннан кейін, екен ең ақырында өзі кетті. Өзінің сахабаларына сондай өрнек болды, сондай әке болды. Сондай мұғалім болды, сондай бір қолбасшы болды. Олар есінен шығармайтын дәрежеде болды. Бұл жолда кімде кім осы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жолын мықты ұстайтын болса, оны Аллах субхана ва тағала оның тегіне қарамастан, оның затына қарамастан оны сол дәрежеде ұлы қылып қояды дейді. Соның бірі кім? Соның бірі Билал ибн Раббах разиаллаһу анху тегі болмаған қара құл болған. Бірақ пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям дара жолын ұстап, соған амал қылған, жақсылыққа шақырған, жамандықтан қайтарған Билал разиаллаһу анху қиямет күнгеше мұсылмандардың тілінде, жүрегінде, махаббатында болды. Тіптен балдарымыздың атын Билал қоямыз. Енді мысалы қазір білесіздер, мен бүгін неден Facebook-тан оқып қалдым. Жаңағы өңкей басшылар өздерінің мысалы бастықтарының атын қойған мысалда. Пәленше, түгенше, пәленше бастыққа ұқсаған болсын деп тұрып, түгенше бастыққа ұқсаған болсын деп тұрып. Бірақ бүтін дүние момын мұсылман, нұры Билал Хабаши өз негізінде Ефиопиялық негір адам бұл. Біз енді оны қазақта, өзбекте, қырғызда бүтін мұсылман халқы, менің балам осы Билалдай болсын, Билалдай мәртебелі болсын, Билалдай сондай тақвалы болсын деп тұр қоямыз, дұрыс па? Қараңыз, оның затына қарамастан Аллах субхана сондай ұлық қылып қояды. Осы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға ергесген көп құлдардың ішінде сондай бір құл болды. Ол Сухайл ибн Руми деген бір сахаба болды. Сухайл ибн Руми. Қараңыз. Бұл кісі өзі бұл да құл болып келгенде, негізі Мекке құрайштары оны да сол жас кезінде сатып алып, құлығып алып келген. Бірақ бұл өте бір ана саудаға мықты шүстірі адам болған, арзақ берін жүгіріп істеп қызмет қылып, тіптен мысалы сол құлдықтан да азат етілген. Кейін өзі ақша жинап өте үлкен бай болған, сол құрайштардың ішіндегі байлардың бірі болып қалған бұл. Бірақ пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға иман келтіргенде ол исламды қабылдаған.
Бүтін сахабалардың барлық осы Меккеде исламға кірген мұсылмандарды қатты қинап, азаптай бергендігінен көп сахабалар жайлап-жайлап шығып кетті. Эфиопияға шығып кетті, Мединеге шығып кетті, хижратқа көшіп шығып кетті. Солардың қатарында Сухайл ибн Руми де шығатын болып, шүгінің бәрін артыда таңға жақын жайлап шығып кетіп жатыр еді. Бұны мүшриктер, Меккенің мүшриктері біліп қалды. Сөйтті де қорашап ұстап алды. Сен шаға кетпейсің деді. Сен кеше бір әшең бір құладың ғой деді. Біздің арамызға келіп байып алып енді қашып кетпексің бе деді. Жоқ деді. Сен шаға бармайсың деді. Сонда енді Сухайл ибн Руби деді. Дейді, дұрыс дедім, мен құл болып келдім, бірақ әрекет қылдым, құлдықтан азат етілдім. Және де ақша жедім, бұған ешқайсын серік емес, өз пешене терімен ақша жинап, өзі бай болдым деді. Сөйтті де, мен білесіздер, мен мергенмін деді. Мен садақты жаман қатты атамын деді. Мынау деді, садағым қалғанша да атсам деді, әрбіріңді өлтіремін деді. Содан кейін қараса, анау Меккенің мүшриктері де қайтпайды. Содан кейін айтты, егер деді, мен дүниемді деді, қай жерге тығып қойғандығым сендерге айтса, мен жібересіңдер ме деді. Сөйтіп еді, иә деді, жібереміз деді. Менің деді, дүнием пәлен-пәлен жерде деді. Қараңыз. Содан бұлардың барлығы келді де, Сухайл ибн Руми тастатта кетіп қалды. Барып жаңағы дүниені тауып алды. Осы жерде Сухайл ибн Румидің мақсаты өзін дінін алып кетуді жаңағы бірақ жаңағы арабтар ше. Олардың мақсаты не? Олардың мақсаты ананы сындыру, оның дүниесін алу. Негізгі мақсаты діннен қайтару ғой. Негізгі мақсаты діннен қайтару. Бірақ сол дүние үшін Сухайл ибн Румиге қарамады да ол кетті. Сухайл ибн Руми, бұл Медине мен Меккенің арасы 450 километр да, 450 километр. Махаббатты қараңыз да, бұл жүректегі махаббатты қараңыз. 450 километрге күндіз жүрді, түнде жүрді, сусыз жүрді, сумен жүрді, шаршады, аяқтың бар, бытшыды шықты. Сөйтіп Мединеге ұзақтан Медине көрінді, Медине қадыр, қала көрінді. Сөйтіп бір адам шығып тұрғанын көрді. Жайлап бір, сонда бір шаршады. Жайлап қараса, оны күтіп тұрған ақыр заман пайғамбары Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям күтіп тұрған екен. Қараңыз. Сухайл ибн Румиге қарата, ей Сухайл деді, қандай әдемі сауда жасадың деді. 450 километр арасы. Оны әлі ешкім айтқан жоқ, ешқандай хабар жоқ. Ей Сухайл, қандай әдемі сауда жасадың деді. Қараңыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары бұл дінді барлық нәрседен үстін қоятын. Дүние, мал, мүлік, бала шаға бұның барлығынан артық көретін. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Сендерден қайсы бірің деді? Мені деді. Ата-анасынан, бала шағасынан өзінен де артық көрмейінше толық мұсылман бола алмайды деді. Сонда Омар ибн Хаттаб разияллаху анху, я Расулалла деді, мен сізді ата-анамнан, бала шағамнан да артық көруім мүмкін, бірақ өзімнен артық көре алмаймын деді. Сонда ей Омар, мен сеннен бұны үйрене едім деді. Кімді кім мені деді, өзінен де артық көре алмаса деді, оның иманы кәміл болмайды деді. Сонда Омар ибн Хаттаб разияллаху анху, я Расулалла саллаллаху алейхи ва саллям, бүгіннен бастап деді, мен сізді өзімнен де артық көрдім деді. А енді иманың мүкәммәл болды деді. Иман толық болу үшін сізбенен бізге ең бірінші не керек? Ең бірінші ықылас, махаббат керек.
Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.